Укажы зауып 8-де бір мекемесінде жазасын өтіп жатқан құрдасына есірткі затын сәлемдеме ретінде беріп жібермек болған 21 жастағы ақтөбелік ұсталды. Салмағы 2 грамм болатын марихуананы күдікті майшабақтармен араластырып өткізбек болыпты. Азық-түлік тексеру барысында майшабақтың ішінен өсімдікте тектес зат салмағы 2 миллиграмм шприцке салынған зат табылды. Сараптаманың қорытындысы бойынша аталған зат салмағы 2 грамм марихуана есірткісі болып анықталды. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 259-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Мамырдың бірі күні 58 жастағы азаматша 100 000 теңгесін белгісіз біреулерге балкон арқылы лақтырып жіберген. Телефонның арғы жағынан хабарласқан адам тәртіп сақшысы екендігін, баласының жол апатын жасағанын айтып алдап соққан. Қазір осы іске қатысты жедел іздестіру шаралары жүріп жатыр. Қала тұрғындарына ескерту бұл деген жаңағы осында аталмыш телефон шалып жатса, өзін жаңағы полиция қызметкерімін деп таныстырып, өзінің тумаларын немесе тағы да басқа жақындары полицияға түсіп, немесе жол көлік ағапатын жасап, ақша талап етіп атса, дер кезде өзінің туыстарына звандап, немесе полиция бөлімдеріне звандап, осы деректі анықтап, анықтаған деп жөн деп санаймыз. Телефон алаяқтары бір күннің ішінде бірнеше рет әрекет жасап, оңай олжаға кенелуді көздейді екен. Сәуірдің 29 күні өзін полициямын деп таныстырып, ақтөбеліктерді алдап соғып, ақша талап ету жағдайына қатысты 7 дерек тіркеліпті. Тұрғындар дереу құқық қорғау органдарына хабарласып, алдын алу шараларын жасаған. Әлия Басқараева, Жасұлан Жұбай, Тәулік.